Талдықорғанда сайлауға дайындық жұмыстары қызу жүріп жатыр. Қазір шаһар бойынша 51 сайлау учаскесі алдағы саяси науқанға сақадай сай. Әзірге қалалық мәслихат депутаттығынан 50 адам үмітті, олардың саны әлі де өсуі мүмкін. Қазір облыс орталығында 19 сайлау округі жұмыс істеп тұр. Бұл жерге кез келген адам өзін өзі депутаттыққа үміткер ретінде ұсынып, талапқа сай келсе саяси науқанда бағын сынауға құқылы. Барлық учаскелерде жұмыс істейтін комиссияның 497 мүшесінің тізімі жасалып, олар дайындық жұмыстарына кірісіп те кетіпті. Қазіргі күні өз ұсынылған кандидаттардың саны 50, соның ішінде 31-і өзін-өзі ұсынған кандидаттар, 19-ы бірлестіктерден ұсынылған кандидаттар. Біз сараптама жасап келдік, соның ішінде 41-і ер кісілер екен, 9-ы әйел азаматшылар.